Всем привет! С вами Каиржан Альбазаров, и это подкаст «Find Your Bee». Это заключительный 5-й эпизод из серии выпусков с моей Аже, с бабушкой Бижамал Рамазановой. Для меня это были самые сложные выпуски. Работа над выпуском пришлась на момент тяжелой болезни бабушки. Монтируя аудиофайлы и слушая ее бодрый голос, я боялся, что, скорее всего, ее уже не услышу и не увижу, находясь так далеко и не имея возможности приехать из-за карантина, из-за отсутствия рейсов, из-за риска для здоровья других членов семьи. Но, слава богу, все обошлось, моя же чудом и героически вернулась, и теперь активно поправляется, и вот в июне 2020 года она благополучно справляет свое 93-летие. Один из первых ее вопросов после волшебного исцеления у меня был: когда же выйдет наше интервью? Ведь во время обострения ее болезни мы ей говорили: вам нельзя уходить, вам нужно жить, вам нужно услышать этот подкаст. Спасибо всем за ваши комментарии и пожелания. Мы это все показываем бабушке, и очень приятно. Итак, в этом выпуске мы будем говорить о корнях коррупции в Казахстане. Правда ли, что все беды от Советского Союза? Моя бабушка также расскажет о секретах своего долголетия, о тяжелых болезнях и испытаниях, и о том, как она все это преодолевала. Она также расскажет о том, как в 79 лет она начала опять работать и освоила компьютер для новой карьеры. Напоследок мы еще раз поговорим о нашей семье, и напоминаю, что мемуары моей бабушки можно бесплатно скачать в формате PDF, как на сайте findyourbee.com под каждым из постов о Бижамал Рамазановой, так и на нашем канале YouTube. Давайте слушать. Вопрос похожий. Мы уже говорили, что молодежь видит сегодняшнюю коррупцию, и они думают, что коррупция есть наследие Советского Союза. В то же время в нашем доме, где мы живем, у нас тут несколько министров жило, в этом дворе много людей, и все внуки, кого я знаю, в основном очень простые люди, люди скромно очень живут. Вот парадокс. С одной стороны, мы знаем политиков вот вашего поколения, Советского Союза, которые работали ради Родины, честно, справедливо, и, как мы знаем, ничего нет, никаких там дворцов, особняков. В то же время молодежь абсолютно уверена в том, что коррупция, кумовство – это все есть наследие Советского Союза. Как это произошло? Неше түрлі өзгерісі бар. Ал енді бүкіл біздің елімізде және басқа бүкіл жер жүзіндегі мемлекеттердегі бір ауру бар. Ол іштен шыққан ауру. Оның аты коррупция. Тазалық жолменен байымаған. Осындай ойды әркім әртүрлі ойлайды. Мисалы біздер ересек адамдар осы өмірдің енді 90 жылын көріп отырған адамдарымыз ғой. Біздің кезімізде Советтер одағында басшы қызметте біз болдық. Бірге жұмыс істедік елменен. Бірақ бізде ондай коррупция, алдап алу, ұрлап алу деген мүмкін болған шығар. Болғанын білем, болғанын, өйткені төменгі жақта болды. Өйткені мен жоғарғы советте сотталған адамдардың бәрін білдім ғой, көріп отырдым ғой, соның бәрі біздің қолымыздан өттенді. Бірақ советтер оға кезіндегі қызметкерлер өте таза болды деп айтам, айталамын. Неге десеңіз ғой, балалар октябренік жасында болды, октябренік өзінің тәрбиесін берді. Одан кейін пионер болды. Пионер деген таза адамдар бала болды. Ол екінің бірі пионер, бәрі пионер болды, екінің бірі емес, бәрі. Одан кейін комсомол өтті. Комсомол деген таза адам, таза ел болды, таза ел адам болды. Мен 12 жыл комсомолдың жұмысын істедім. Сондықтан мен таза, комсомолда елдің таза болғанына 100% сенемін. Ал одан кейін міне, Советтер одағының, одағы емес, әрбір Қазақстанда
бүкіл мемлекеттік ұйымдар болды, органдар болды. Мемлекеттік орган, шаруашылық орган, кәсіп орын, ауыл шаруашылық, әр саладан, білім саласында. Сол сада істеп жүрген адамдардың мен негізінен таза, дені таза адамдар екен білетін едім. Ал енді, бірақ кейін, мына Қазақстанда коррупция күшті. Естіп те қаламыз, ой, коррупция, Қазақстанның коррупциясы бар жерден күшті, деп кейбір жастардың айтып қалатын. Ал ол қалай болды? Жаңа бір сөзімді айттым ғой, біз 90 жылы еш нәрсесіз қалдық айдалада. Сол кезде біреу ананы сатты, біреу мынаны сатып алды, біреу соны иесіз қалды, арзан қалды, біреу қымбатқа сатты. Бір көшеден алып келіп, арзан болса екінші шыға барып сатты оны, сөйтіп те байыған адамдар болды. Содан кейін кәдімгі тартып алушылық ондай да болды. Біреудің заты болса, оны одан тартып алу, оны ұрлап алу, оған қиындық көрсетіп, оны ұрып соғу дегендер де болды. Міне бұл кез, кейінгі кезде басталған дүние. Коррупция деген бүкіл елде бар, бүкіл. Бірақ біздің ниетіміз таза еді Қазақстанның халқының. Тазалығы сол, міне біз тұратын ауламызда 5-6 министр, секаның қатшылары тұрды, көрші тұрдық. Совет министрдің орынбасарлары тұрған үйлер, міне сол біз бірге тұрдық, көрші тұрдық, араласып тұрдық. Бір-бірімізбен шай ішіп жүріп араластық. Бірақ бізде артық ешкімде байлық болған жоқ. Ешкімден еш нәрсе сатып та алған жоқ, ұрлап та алған жоқ, қорқытып алған жоқ. Өзінің алған ақшасы менің күн көріп солай болды. Ал енді оның қандай жолы бар? Бұл ең жолы сол әрбір адамның кеудесінде. Егер әр адам таза болса, ниеті таза болса, ар жағы таза болса, коррупция деген өзінен өзі құрыйды. Бірақ оны құртатығын, оны жоятығын, ол әрбір адамның ғана жеке басының шаруасы. Бірақ оған енді мемлекеттің көз қарасы да, көршілердің де, басқалардың да қазір көз ашық. Мынау артық жер алып жатты, сатты, оны алды, сатты, сөйтті, бұл енді саудагер болды деген сияқты ойлар болады. Енді оны жою бірден енді біздің өміріміздің, ойымыздың тазалығына байланысты. Енді ол мүмкін менің өзімнің жеке бір пікірім шығар, ол бірден бола қоятын нәрсе емес. Ол біздің жастардың өсуіне байланысты. Жастар міне шетелден, болашақтан 7000 ба адам келіп осында бастық болып та жұмыс істеп жатыр. Солардың көзі ашық, олар да біледі. Шетелде білім алған балалар, жұмыс істеген адамдар біледі таза жұмыспенен. Өзінің тек қана миының, өзінің жалпы инициативасы менен байытын адамдар бар. Олар болады. Біздің кезіміз, біздің өмірімізде де байытын адамдар болуға тиісті. Бірақ олар таза жол менен, ешкімнен тартып алмай, үкіметке зиян келтірмей, өзінің еңбегімен байса, біз сонда үлкен жақсы ел болып кетер едік. Бірақ енді ол бір күнде істейтін, бір осы қазіргі күнгі поколениенің жойып жіберетін нәрсесі деп айта алмаймын. Адамның ке, басы сондай, жүрегі сондай, бәрі бірде емес қой. Қанша адам болса, сонша адамның өзгерісі бар, сонша адамның ойы бар, пиғылы бар. Сондықтан бірақ біздің келешегіміз жастарда, жастардың бәрі қолында. Бүгінгі міне ақылды балаларымыз, міне оқып жатқан қазір балаларымыздың осы қолында тазалықты сақтау керек. И далее я спрашиваю своей Аже, зная о том, какие трудности она испытала в своей жизни, страшнейшие болезни она преодолела, исторические события, наиболее печальные в истории нашей страны 20 века. Я спрашиваю, вот как ей удалось все-таки преодолеть
все это, выйти победителем, не сдаваться, быть оптимистом. Мына адамның өмірінде қиындықтар жеке басында көп болады. Кейбіреулер ойлайтын болар, мына 90-дан жас асып кетті, керемет жағдайда өсті, жағдайда жүрді деп. Олай емес, әрбір адамның өмірінде қиындық көп болады. Қиындық егер басталған кірде, кейде аш, кейде жалаңа шүрген кездер болады. Оның өзі ауыртпалық. Айналып келгенде денсаулығыңыз зиян тиеді, ауырып қаласың. Мен мысалы мектепте оқып жүргенде 3 жыл шерез бір өткізу арасында 2 айдан шейлеп ауырып қалған күндерім болды. Ол оңай дүние емес. Ал енді оны да әке-шешемнің арқасын дейін бірден о кезде дәрігерлердің де күшінші болған жоқ. Айтауыр, кім не біледі, кім не айтады, соны үйді, айтауыр сонменен болды. Енді мысалы, мен райком комсомолдың бірінші қатшысы болып жүргенде, 2 жыл бойы малярия мен ауырдым. Жаз бойы мен бір күн 40 градуспен жатам, селкілдетіп, қиына деген дәрілерді ішем, сапсары болып кетем жаз бойы. Сондай аурулар болды. Одан кейін оның қиындығы тағы да түсті. Сол ауырып бір жазда, мысалы, 2 жаз бойы жаздың күні бір күннен тамақ ішпей жүрген деген организмге сондай ауыр ғой. Ал адамның организмі тамақпен ғана тіршілік етеді ғой. Ауамен сумен тамақпен. Енді кейде тамақ іше алмайсың, 40 градустан кейін тамақ іше алмайсың. Сөйтіп жүргенде менің организіме зиян келіп, менің өкпем ауырды. Өкпем ауырғанның оның бірталай қиындығы болды. Басында оны білмейтін ауыр ол, өкпенің ауыру ол ұзақ жүретін екен. Өзіме білінбегеннен кейін жүре бердім. Содан кейін үй болуға байланысты врачтардың айтқаны, енді бала болмайтын шығар, мынандай ауру болғасын деді. Мен сол ауруды сол ауырып жүріп, баланы солай көтердім. Енді біреу білет, біреу білмейт. Поддуванесі деген болады. Ай сайын, жеті сайын жүрекке кәдімгі өкпеге ауа жіберіп тұрады. Сонымен ұстап тұрады ауа. Төмен қарай өкпе төмен түсіп кетпесін, құрт орғылай кетпесін деген. Сондай поддуванемен жүріп, мен бала көтердім, бала тудым. Құдайға шүкір. Бірақ екінші балам келді өмірге. Сондағы менің тілегенім осы семьяма, балама, жолдасыма осы ауру көшіп кетпесе екен деп өзімді соған мықта ұстауға тырыстым. Личный гигиения деген ғой, адам өз басын. 6 айға шейін мен баламды иіскей алмадым. Ол деген үлкен бір трагедия. Сондай баланы көріп отырып, тек қана аузыңды жауып отырып, 7 ай бойы баланың тек қана табанынан ғана иіскеп отыру деген ол анаға өте ауыр нәрсе. Бірақ енді оны көтеру керек. Оны көтеру керек, оған бойды алдыру керек, оған шыдау керек. Енді осындай аурулар маған көбірек болды енді. Бірақ осының бәрін әйтеуір реті келіп, сәті түсіп, жазылып жүрдім. Дәрігерлердің арқасында да, білетін адамдардың арқасында да, шөппенен дегендей сондай. Енді өмірдегі қиындықтарды жеңу деген адамның өзінің бір алдына қойған мақсаты болады. Мен енді айтып та кеттім, қайта-қайта айта берген мыңғайсыздау болса да айтайын. Бір өскен жалғыз адаммын. Әкем мен шешем қасымда. Мен ойлайтым, мен өмірден өтіп кетсем, мен сдаваться етсем, мынау кемпір шал қайда қалады, айдалада қалады ғой деп осыларды ойладым. Одан кейін енді бала шағам болғаннан кейін менің бар уақытым, өмірім осы балаларды, қалай да осы балалар ел қатарына қосылды екен дедім. Аллаға шүкір, енді сол тілегіме жарай еңбек еттім деп ойлаймын. Енді
кемшілігі де болады әр адамның ол бәрі, бәріне кереметтей болдым деп айту ұят болады. Ол адам бәрін біліп істемейді ғой. Бәрін іздеп жүріп, кейде қателігін жіберіп жүріп, соны жоясың, содан кейін жөнделесің. Сондай қиындықтар болды енді оның. Ол жеке мәселе ғой, Алланың қолындағы сен енді қанша біраз болдыған менен де саған берілген уақыт бар ғой. Соныменен осылай өмір сүрдік жалпы, өміріме ризамын. Әкем болса 85 жасқа келіп, анам болса 90 жасқа келіп, қолымызда қайтыс болды. Біздің қызық, қиындығымызды да, біздің қызығымызды да, немерелерін көріп, шөберелерін көріп, қайтыс болды кісілер. Сондықтан мен риза қой деп ойлаймын ола кісілердің әруағы. Өйткені күні бүгінге шейін немерелері сол шөберелері де барып, басына барып, солардың барып тұрады, соңға мен ризамын. И затем я попросил рассказать немного о нашей семье. Думаю, будет интересно послушать нашим следующим поколениям Альбазаровых, если они услышат это интервью. Жұмыс жөнінде ел туралы барын айтып жатырмын. Адамда жеке өмір болады ғой. Жеке өмірді ойлау, комсомол қызметкерлері ең бірінші комсомол жұмысын ойлайтын. Сөйтіп жүре беріп, енді өзі жастың уақыты, жастың кезі болады өзі. Жартаңдайтұғын, үй болуға ойлайтұғын. Сондай уақыт келіп, мен облыстық комсомол комитетінің әскери бөлім бастығын болған, отан соғысын қатысқан өте бір жақсы адамға кезіктім. Әкесі, ар жағы туған туысқандары бір керемет адамдар болды. Керемет адамдар болды. Енді қазақшалап айтқанда, сол кезде мен құлағымда болатын өте көрнекті жерден шыққан Қазбек бидің тұқымынан біз, менің жолдасымның әкесі 8-ші ұрпақ болып келеді Қазбек биден жаралған. Енді бүкіл екі бірдей үлкен адамдардың екі ұрпақтың, Шәкеңнің әкесі, ағасы деген сияқты, солардың балаларының ішінде соғысқа аттанып, отан соғысына қатысқан бір ақ адам, аман есен келген бір ақ адам бар, ол сол Шапағат Альбазарұлы менің жолдасым. Екі рет жаралы болса да аман есен елге келген. Енді бұғысының әкесімен бірге туысқан кісінің кісі осы әскерден армияда қайтыс болып кетті. Ұрпақ қалмады. Міне Шапағат Альбазаров 1942 жылы 18 жасқа келгенде әскер қатарына шақырылған. Оған шейін ол кісі Қарағандының комбинатында жұмыс істеді. Взрывчатник болды. Жердің астындағы көмірді дәріменен түсіретін взрывчатник болды сондай. Ол да бір ауыр жұмыс қой. Ал енді содан армияға кетіп, армияда мен енді 46 жылдың аяғында келісті. Екі рет жаралы болып, еңбек қызылту, әскери қызылту орденін алып, бірнеше медаль алып, бірнеше елді көріп, неміс жерінде соғысты қатысып, Европаны жалғыз аяғымен жалғыз аралаған адамдар болды ғой, солардың бірі болып. Барлық жерде жаяу әскермен жүрген адам ғой. Қай жерде батпақ болды, қай жерде су болды, судың ішінде 90 күн тұрғаны болған адам ғой. Осындай қара суықта
Aprel ayında soğukta jürüp sol kolunda ben topkısı men sol yeldik korkağın adamdan beri. Bu kısı ömüründe aytıp edim ben Rakosovski'de gördüm. Ben Barashilov'tu gördüm. O iki kısının ben kolundan aldım. Eki bir de ülken adamdardın. Ben rizamın ömürge deyip. Bu kısı Jukup'tun kolasında jümüste soğuk saçtım deyip Jukup'tun barlıq ömürüne öte jaksı karaytın adam edi. O kısı kaytıs boldı degene o kezde o kısının soğan Stalin'nin ölgeninde erenjigenin körgen adamın. Al endi ömürde öte taza adam boldı. Taza eñbek kor boldı. Eki birde joğorku oku ornın bitirdi. Ol kezde 10-nji klassты bitirdi me, bitirmedi me, jaslardın köbüsü jümüs kaynalıp ketken kezi goy, soğus bastalıp ket. Mine joğorku partiya mektebin bitirdi. Әл-Фараби атындағы о кезде Киров атындағы жоғарғы оқу орнының заң факультетін бітірді. Ол жасы келген адамдарға оқу, ондай оқуды оқу деген оңай емес. Оның бәрін өтті. Ал қызметте өсті партия комитетінде комсомолдан кейін обком партияға алды. Екінші хатшының көмекшісі болып отырды. Ол деген сөз енді ол айтуға оңай нәрсе. Үлкен кісінің көмекшісі болу деген, оперативні жұмыстағы адамды көмектесу деген оңай шаруа емес. Онан кейін о кісіні Талдықорған қалалық партия комитетінің хатшысы етіп сайлады. Міне, партия жұмысына солай комсомол партия жұмысында жүрген еді. Жоғарғы партия мектебін бітіргеннен кейін орталық партия комитеті о кісіні министрлер кеңесінің Министрлер кеңесінің аппаратына бекітті. Ол дегенде енді кімді қалай, қай жерге? Ол біреудің арызы мен, о кісінің арызы мен емес. Кімді қай жерге, кім апарады оны жоғарғы орын шешеді оны. Міне сөйтіп, Совет министрлігінің аппаратында мәдениет бөлімі. Ол деген бүкіл біздің жазушылардың, бүкіл артистердің, бүкіл жоғарғы ортау оқу орнын бітірген мәдени оқушақтардың барлығына қамқоршы болған адамның бірі. Бұл жер оңай шаруа емес. Совет министрлікте жұмыс істеу дегенде өте жауапты. Ондағы адамдар не жоғары өсіп кететін, не болмайтын болса, одан бір жолда шығып кетеді ғой. Мәлен Шәкеннің енді кереметтей іскерлігінің арқасында, елменен тіл табыса берілетінінің арқасында, әсіресе тазалығы арқасында, әдептілігі арқасында, бұл кісі 28 жылдан артық бір орында, бір жерде отырып жұмыс істеп, ол жерден пенсияның өзіне жасы толғаннан кейін, мен жасым толды шығайын дегенде шығармай қойып, соныменен 88 жылы сөйтіп шықты ғой. Ал ол кісі шыққаннан кейін Совет министрліктің орынбасарының бірі болған политбюро мүшесіне кандидат Сұлтан Сүлейменович Жиенбаев деген кісі өмірден өткеніне міне бір жылға жақындап қалды. Сол кісі, ол кісі де пенсияға шыққан екен. Шапағат әзбезаш, сіз екеуміз Совет министрлікте көп жұмыс істедік қой, енді давай бірге жұмыс істейік деп, екеу бірге жұмыс істеді, бірге бір уақыт. Содан кейін бірге өнерде бірге істеген жұмыс істегендері бар қой. Министр болып тұрған кезінде Еркеғали Рахмадиев композитор адам, 20 жылдай композитор одағын басқарған адам. Сол кісі министр болып келгенде Шәкенді сұрап, Шәке, сіздің тәжірибеңіз бәрімізден де кем емес, енді көмектесіңіз мынау орталық Ленин атындағы сарайға старший администратор болып келіңіз деп сол кісіні шақырып әкетті. Сөйтіп ол кісі сонда да жұмыс істеді. Тек қана 95 жылы жұмысын аяқтады. Ол енді аз уақыт емес қой.
Міне осындай жұмыста берекелі адам болды. Енді менің айтайын дегенім, біздер жастар болып бір-бірімізге хат жазып, бір-бірімізді бір угылдан күтіп тұрып, бір-бірімізге бір гүлдер беріп, сүйіп барып қосылған адамдар емеспіз. Мен горком комсомолдың бірінші хатшысымын. Ол кісі облыстық комсомол комитетінде бюро мүшесі, мен де бюро мүшесімін. Бірге солай жұмысты бірге бастадық, бірге жүрдік, бірге жиналыстарға бардық, бірге қатыстық. Сөйтіп жүріп біз өмірде әлгі мен сені сүйдім, мен сені сүймесем тұра алмаймын. Маған гүл керек, маған жүзік керек, маған услов и создавать деген адамдар емеспіз. Біздер ұнадық бір-бірімізге. Мен асықпадым. Асықпай жүре тұрғанды жақсы көрдім. Әке-шешемнің қолындамын. Ол кісі болатын болса, әке-шешесі алыста, Қарағандыда. Ол кісі асықты, үйренейік деп. Бірақ әйтеуір сонан кейін үйлендік. Енді әбден шыдамы азайған кезде ғой демеген. Бір қағаз хат жазып, қағаз жазып сонда өзінің енді тездемесе тездеп қосылайық деп. Соны бергені бар. Міне сондай біздер бір-бірімізді мен сені өте керемет жақсы көрем, мен сені сүйтем, мен сүйтіп, мен сені сұра алмаймын дегендер адамымыз. Біздер жүрегімізбенен бірге болдық. Біз біріміздің айтқанымыз біріміз, соны түсінетін болдық. Біріміздің білмей тұрғанымызды біріміз аузымызға салатындай болдық. Бір сондай, бізде сондай бір жағдай болды. Кейін бір әйелдер сұрайды, ой сендер бір-бірің жақсы көргенде қайтасың. Дем жақсы көргенде қасына барып жақын отыратынмын. Ол кісі де сол жақын отыратын мінекі. Біз солай өстік. Біз сені жақсы көремін деп жүгіріп жүрген адамдар емеспіз. Мен сені қызғанам деп жүгіріп жүрген адам емеспіз. Ол нағыз сағат 12-де келетін бүкіл әртістердің, бүкіл мәдени орталықта жүрген адам. Біздер бір-бірімізге сендік. Ол кісі сенбесе, мен сенбесем, біз осындай үлкен жұмыстарды істей алмас едік қой. Бала шағамызға қарадық, шамамыз келгенше жаздау, демалыс алғанда бірге алуға тырысып, балаларымызмен бірге болуға тырыстық. Әйтеуір санаторияға балаларымызды бірге жүргізуге. Енді бірақ біз өте өмірде көп жыл болдық. Әке-шешеміз болғандықтан да болар. Жиі біздің үйде шай ішетін едік. Үлкен кісілер болатұғын. Расул Гамзатов, Шыңғыс Айтматов, Сапарғали Бегалин, Ғали Орманов, Сәбит Досанов, Мирза Тұрсынзаде деген азаматтар біздің үйден, осы үйден шай ауыз деген адамдар. Біздер сондай берекелі болдық. Немерелерімізде кейіміне біздің балаларымыз емес, немерелеріміздің өзі де көпшілікке солай икемді болды. Біздің үлкен немереміз осы үйге келген үлкен адамдардың, министрлердің келгенде кім қандай бәтінкемен келді, соны біліп отыратынды. Ол кішкентай күнде сол кісі кетіп баратқанда солардың аяқ киімін беріп отыратын. Ол қайдан білетін, біз білмейтінбіз. Сондай бір икемді болды. Ол енді ол да бір керемет дүние. Ол баламыз енді кардиохирург болды, кандидат наук, атақты қазір адамдардың бірі. Бала шағалы болды, Құдайға шүкір, шеберелеріміз бар. Енді екінші немереміз өзімізге өте жақын болды. Жақындығы сол 10-шы класта оқығанда енді енді деген шықтан сен біздің үйде бол, бірге болайық осы үйде. Әке-шешең жұмыста болады, сен ояқта жалғыз болып қаласың деп үйге алдық. Сол баламыз енді бірінші класстан бастап, бірінші класта қазақша мектепке барды. Шоқан Уәлиханов атындағы мектепте бірінші класты бүкіл әтлішінімен бітірді. Содан кейін енді әке-шешесі қазақша біле бермейтін болғасын, кейін біздер өмірден өтіп кетсек, бұлар бір-бірімен сөз таба алмай қалама жарайды деп, әке-шешесі сол орыс мектебіне берейік дегеннен кейін орыс мектебіне бердік, орыс мектебіне барды. 56-шы
Сатбаев атындағы орта мектепті бітіріп шықты ол баламыз. Құдайға шүкір енді өте біз балалардың сабағына кірісіп нашар оқыды дегенді білген жоқпыз. Бәрі әйтеуір өз бітіменен. Айтқанда екі ұлымызды орал айтпаппын ғой. Тұңғыш ұлымыз әлгі қиындықпен келді деген. Ол да докторлығын қорғады енді, бірақ оны қағаз жүзінде болмай қалды. Бірақ доктор екен, доктор енді медицинаның. Енді соның кейін мына бірінші баласы доктор болып, ол енді міне кардиохирург. Өте ол бала 3 жасқа келгенше сөйлемей, сондай біріміз, біздер үлкендер қазақша сөйлейміз, әкешесі орысша сөйлейді, сондай болып сөйлемей біз тексеріп жүрген ғой. Бір уақытта қазақша сөйле бастағанда, сен кім боласың деген уақытта, мен хирург болам деген, сол 3 жасында Құдайдың аузына салған шығар, сол жұмысымен істеп жатыр. Енді екінші баламыз, әкешесі де дәрігерлер ғой, шешесі доктор науып. Әкесі доктор болып қорғады. Бірақ біздің ол кезде мына 90 жылдарда қиындықтарымызды көрген ғой. Енді доктор жетеді ғой сіздерге. Менен болмаса мына ақша табатын, мұнайға барайыншы деп, сонымен мұнай, газ, мұнай газдың адамы болып шықты. Енді шүкір, мен олай деп ойлаған жоқ едім. Баламыз енді біз бірден оны әр тілге үйрете алған жоқпыз ғой. Университетті бітіргеннен кейін, Қазақстан Британ университетін бітіргеннен кейін, бұл бала сол Парижге кетіп, сол жақта докторантурасын бітіріп келді. А здесь я хочу поправить, я не стал этого делать во время интервью. На самом деле я во Франции закончил не докторантуру, а магистратуру. Вот. Енді ол, мен француз тілі оңай тіл емес қой, соған мен сөйтіп онысын оқуын бітірді. Сөйтіп жүріп оны бітіріп, енді қайтып келеді ғой деп жүрген уақытта, сол жақта Данияның адамдары құда түсіп, сен бізге кел, біз мұнайдың шығатын жерінде, обработка ететінде бәрін білетін еліміз, бізге кел деп, сонымен ол баланы сол үгіттеп, сол балаға қазір енді жұмыс істеп жүр. Енді Алла жаса, абыройменен сол өзінің мамандығын игеріп алған мен ризамын. Біз балаларымызға қатты ризамыз. Балаларымыз әкесінің, аталарының жақсылықтарын, олардың батасын әйтеуір ақтап шықты. Енді көп болсақ жақсы болатын еді. Енді бала-шаға кейін көбейе берсін. Сөйтіп қазір Данияда 3-ші ұрпақ, 4-ші ұрпақ кішкентай шөбіремізде өсіп жатыр. Енді бұларға амандық тілейміз. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Вот многие молодые люди думают, вот я поработаю хорошо, на пенсию выйду, буду отдыхать. Но все думают, на пенсии это отдых, путешествие, наслаждение. Вы уже на пенсии больше 20 лет, да? Вы работаете больше, чем молодые иногда, кажется. В 79 вы начали компьютер изучать. Да. Постоянно что-то изучаете, постоянно куда-то ходите, постоянно встречаетесь, работаете, пишете. Скажите, вот как так получается? Почему вы не отдыхаете? Өзі адамның өзі жаратылғанда бір жаратылысы болатын шығар. Мен тынш отырған дегенді білмейтін адаммын. Тынш отыра алмаймын. Бір нәрсені құрап, бір нәрсені оқып, бір нәрсені жазып, бір нәрсені ойлап отыратын адаммын. Сондықтан болатын шығар енді. Құдайға шүкір енді 15 жаста жұмыс істеген адамға 50-ге келгеннен кейін пенсияға шығуға болады, болатын еді. Бірақ ол кезде ақша төлемейтін, мен жұмыс істей бердім. Ол кезде пенсияға ақша алмайтынбыз. Кейін сосын енді пенсияға ақша төледі, жарайды. Енді отыруға болады ғой, бірақ мен отыра алмайтын адаммын. Мен ойладым, осы өмірге келдік бәрімізде. Осы мен қалай адам болып шықтым. Осыған мен тек қана өзімнің ғана күшім емес шығар.
айналам шығар менің. Ең бірінші өзімнің отаным, үйім шығар. Одан кейін бірге жұмыс істеген коллектив шығар. Сол коллективте жүрген адамдар болды. Осылардың жақсы жақтарын көп көрдім. Біреуі сыйлады, біреуі құрметтеді. Біреу кемшілігімді айтты, оны түзетуге тырыстым. Сон мен ойыма келді, мен осылай өзімен бірге істеген адамдар туралы бір кішкене жазып қояйыншы солардың автобиографиясын. Олар өмірден өтсе дағы кейін ұрпақтар оқып шығар. Ұрпақтар айтар, осындай адамдар болған екен, осындай әкеміз, атамыз болған екен, оны біреу жазған екен. Біз өздеріміз туралы айта алмаймыз. Мен мені 3-4 кітап жазып қалдырдым, шығардым. Бірақ ішінде мен өзім туралы әлі айтылған жоқ. Мен қалай болдым, кім болдым, не болдым, ол жоқ осы. Бірінші рет осындай ауызша мен айтып отырмын. Ал енді сол мен бірге жүрген адамдар туралы жазғанды дұрыс көрдім. Сол адамдардың жақсы жағын айтуды дұрыс көрдім. Әрбір адамның жақсы жағы ол саған тәжірибе, ол саған үлгі. Енді соғанда тырысқан шығармын. Ал енді сондықтан мен жазып жазған жоқпын. Газеттерге көп жаздым, журналдарға көп шығардым. Өмір туралы осы интервьюлар неше түрлі. Сондайлар көп болды. Мен тыныштық ойламаған адаммын. Бірақ үй жұмысымда мен өз шаруамда, қалай болса да өз шаруамда өзім істеген адаммын. Керек десе мен өз көйлегімді өзім піштіріп алып, соны тігіп, соныменен ақшамды үнемдеген адаммын. Мен күні бүгінге шейін парикмахер дегенде білмейтін адаммын. Оны мен өзім оны жөндеймін. Өзіме керек шаруан. Өз басымды өзім жөндеп алам. Сондықтан мен жалпы өзім тыныштық көрмейтін адаммын. Ал енді бүкіл үйіміздегі анау-мынау тігетін де шаруаны, әсіресе көрпе жастықты мынау 90 жылдары сатып алатын нәрсе жоқ қой. Мен заттай бұрыннан қалған затымды, барлық көрпе жастық анау-мынауымның бәрін өзім сөйтіп жөндеп отырған адаммын. Сондықтан мен тоқи да білемін, тігу де білемін, машинканы ұстау да білемін. Осы жуырда да машинканы ұстап біраз шаруаларым жасап алдым. Құдайға шүкір оған. Енді мынау адам тыныш отырамын десе, ұйықтаймын десе, мен ұйқыдан аз ұйықтаған адам екенмін. Қазір ұйқы көбейді. Оны енді балам айтады, мен осы өміріме енді айтады ғой, енді мен осылай болған әке шешемнің арқасында жеттім деп. Менің қазір жасымның ұлғайғанына мен баламның арқасында жетіп отырмын. Өйткені екі бірдей бір қиындық жағдайда кетіп қалған жерімнен алып қалған балам бар. Сол балам айтады ғой, бірге тұрып жатыр енді менің жағдайымды ойлап. Сол айтады, сіз ұйықтай беріңіз, ұйықтағаныңыз өмір бойы ұйықтаған жоқсыз ғой 4-5 сағаттан. Енді ұйықтай беріңіз, қанша ұйықтауға да болады ғой деп. Бірақ соның өзінде де мен өзімді ойлап, жоқ, бәлен уақыт болады, жетеді деп. Енді қазір де мені бүгінде отан соғысының аяқталғанына 74 жыл болғанына байланысты ветерандармен кездесу болды. Сонда да сөйлеп айтып келдім көргенімді, қандай қиындықтар болған отан соғысы жылдарында. Қандай шаруадан өткенімізді, отан соғысының адамдарының көңілі көтеріңгі болса екен деп тілегімді айтып келдім. Жастарменен біз бүкіл мектеппенен институттарды Алматы қаласының көп араладық. Сондықтан да болар енді Алматы қаласының ардақты азаматтың біреу деген маған атақ берген екен, оған да рахмет. Оны ақтадым ба жоқ па білмеймін, әлде де ақтаған жоқ шығарым, әлде де жастарға баруым керек шығар деймін, бірақ мүмкін келсе оны да көрем ғой. Ал енді адам ұйықтайым десе ұйықтай береді. Мен жеке отырып мына неде көшеде бір көлеңке жерде отырып бір-екі бір әйелмен сөйлесіп отырған адам емеспін, ондайды мен білмеймін. Өйткені менің шаруам бар, балам бар, шағам бар, үлкендерім бар, көршім бар, таныс адамдар бар. Оларды да ойлауға тура келеді. Мынаған османдау керек, мынаған бару керек, мынаған бір нәрсе көмектесу керек, мынаған беру керек деген сияқты. Сондықтан мен ойлаймын, осы адам мүмкін өмірді өзі
өз ұзартатын шығар деп ойлаймын осы. Елге жақсылық жасау менен, жұмыс істеу менен, алға қарай әйтеуір қозғалу менен. Енді мен оны жоспарлы ретінде осылай болсам екен, сондықтан көп жасысам екен деген ойым жоқ. Алланың берген барлық жасына ризамын. Бәріне ризамын. Мен енді енді елге жақсылық тілеймін. Бала шағама жақсылық тілеймін. Өзімнің қолымнан атқарған адамдарым, жолдасым бар, әкем, шешем бар. Жолдасымның әкесі, шешесі бар, немере ағалары бар. Солардың бәрі ұйықтап жатыр ғой, өмірлік ұйқыда. Солар тыныш жатса екен деймін. Олар тыныш жату үшін өмір тыныш болса екен деймін. Қазақстан осылай алға қарай ұмтыла берсе екен деймін. Біздің ұлттар достығы әсіресе жастардың арасында осы бола берсе екен, бұрынғыдай болса екен деймін. Айтпайтын болмаса, мынау соғыс кезінде бір неше вагон менен детдомдағы балаларды оккупацияда қалған жерінен алып келді ғой Алматыға. Ауру, науқас, аш, жалаңаш. Сол балаларды Алматы қаласының адамдары, мекемелері адам етті ғой. Мен өзім білетін бірнеше адамды, балаларды, ауру балаларды өзіне бала қылып алғандар адамдар болды. Міне бұл достық, бұл жолдастық, бұл адамға деген мейірімдік. Осы адамға мейірімдік бола берсе екен. Менің бар тілегім осы. Мен енді мына кіші немереме байланысты бір айтайын дегенім. Балам осында оқып жүргенде компьютерменен компьютердің жағдайын біледі, жұмыс істейді. Мен айтам, қайыршек, мен де мынау компьютерді білсем қайтады, бірақ оны қиын екен өзіден. Сонда сіз бұрын машинка бастыңыз ба? Мен өзімнің лекциямды өзім бастым. Өзімнің кандидаттығымды кейбір жерін өзім бастым. Машинкам болды онда. Дедім, ондай де соның расположениесі осындай ғой. Онда осыны үйреніңіз деді. Сөйтіп 79 жасыма келгенде мен компьютер үйреніп, компьютердің арқасында көп дүние жасап алдым. Соның арқасында ғой міне бұл менің баладан емес, немереден үйренген дүнием. Енді кей уақытта қайыршек, сен қайдасың, мынау неге істемей жатыр, мынау жанбай қалды деп айқайладым, жүретін уақытым болатын. Міне сөйтіп жүріп, міне қазір енді 400 бетке толмаған 399 бетті кітап шығарып, тарихи кездесулер деген. Осы кітаптың шығуы сол қайыржанның арқасы. Бұған мұны басқарған, осыны жазуға икемдеген, былайша айтқан уақытта тіпті жол берген. Сіз бұрынғы кітаптарыңызды жаздыңыз ғой, енді мына жолдасыңыз қайтыс болды, әкем қайтыс болды. Сізге мынау жағдайдан шығу қиын. Сондықтан сіз мынау жазғандарыңызды тағы да бір ретіне келтіріңізші, тағы да көріңізші деп. Бауыржан деген балам сол отырып мені үгіттеді. Мен айттым, қазір көп дүние мен есіме кірмейді оның үстіне. Шәкен қайтыс болып отырғанда мен қалай оны отырамын дегенде, ол айтты, жоқ, онда сіз болмайды, мына сіз соны вспоминать етіп, осыны жазыңызшы, енді қалғандарын мен де көмектесіп тұрамын ғой деп. Сөйтіп үлкен баламның арқасында мені қолмен сүйрегендей алып келіп, қайтадан компьютерге отырғызып, міне сол 3-4 жылда сол мына кітап солай шықты. Енді орысшасын алдында 90 жылдық ма үлгереміз бе жоқ па деп оны әйтеуір шығарып жібердік. Енді қазақшасын содан кейін асықпай отырып қарап дегендей, міне адамдар туралы солай етіп кітап шығардық. Сөйтіп міне немерем менен баламның арқасында мен сөйтіп компьютерді білетұғын, кәдімгідей жазатұғын адамдардың қатарына келдім. Енді 90 жасқаны асқанда компьютерде отырған менді үлкен кісілердің бәрі сұрайды, мынау қай уақытта жазып жүрсің. Мен айтамын, қолмен жазсам мен оның жартысында жаза алмас едім, өйткені бір беттің өзін бірнеше рет шимақтайсың. Компьютер деген құдайдың рахаты ғой, бір буквың болмай қалса сразу жөндейсің деп. Сөйтіп мен енді
Кіші немерем, менің жақсы көретін немерем, айналайын сон, бір іскегенде бір жақсы боп қаламын. Осы баламның арқасында компьютерді үйрендім. Осы баланың әкесі, бауыржанның арқасында осындай кітап жаздым. Ол кітаптың мен өзім тек қана отырған адаммын ғой. Мен қолыма өзім іш нәрсе істей алмай қалған кезімде тек қана компьютермен отырғам. Сонда мен адам қатарына қосып, мына білмей қалған жерімді жөндеп, мына кітаптың ответ редакторы, жауапты редактор болғанда үлкен балам Бауыржан, осыларға менің рахметім күшті. Осылардың арқасында мені балалы болған қандай жақсы, сөйтіп мен сөйтіп мені өсіп отырмын осылардың арқасында. Мен енді жастарға тілейтінім, бүгін жас, ертең үлкен боласың, бәрібір ертең үлкен боласың. Өмірдің заңы, өмірдің кететінің де анық, ол да рас. Бірақ өмірде жақсы келгеннен кейін жақсы атпен кету керек. Сенің артында жаманат қалғанын керек жоқ. Ол жаманат елдің діннің айтуы бойынша, ол өмірде де, мәңгілік өмірде де тыныш жатпайтын көрінеді. Сондықтан әр уақытта таза болуға тырысқан жақсы ғой деп ойлаймын. Шамамыз келгенше осылай жасадық. Жасауға тырыстық, оны жасағанда көптеген қателеріміз бар. Алла енді көшірсін, кешірсін. Біз өзімізді және өмір сүріп жатқан қоғамды түсіну үшін әңгімелесеміз. Мақсатымыз – адамдардың өзіне деген ілтипатын арттыру. Оян Батыр подкастын ұнатсаң, бізге iTunes, Google Play қосымшалары арқылы жазыл. Facebook, Instagram, ВКонтакте және findyoubi.com сайтында бізбен бірге бол. Подкастымыздың жақсаруына себеп боламын. Өзгеге көмектесемін десең, iTunes-та өз пікіріңді қалдыруды ұмытпа. Назарыңа рахмет.